айдынына аққу сезім ұшсын ба дамылдамай. Анау сенің бүлдірген еріңді сүйуге қияды екен ауыз қалай. Біре салдап қарайтын, біре сарбап жарығым айналайын көзің қалай. Кәпитке үймелеген құмырсқадай бәрінің жәмиғаға жабылған ай. Қайынына барардай жасанып ер жанаттың шөміштен қағылған ай. Мен кесе Нұрзия мен Күлсінайды құзырыма қойып ем қабылдамай. Араймен дина бекеш тағы да бар бәрібір болалама жәмиғадай. Қаймақ жағытынан беріп алдамаса көнетін қыз еместің өзіңді оңай. Шырмауықтай қаптаған жігіт мынау қайғым менің тұрама қалыңдамай. Естай менен қорланша қол ұстасып сес түзігін тағуға қалыңғадай ай. Қасын қазағымның бұлбұлысын, осы өлең ақындардың тірлігісін, тек ағалар жылатқықпай. Демейміз бұл қазақтың бұлбұлығын, қар өлең мен қазақтың тірлігімін, ағаларым жылатпай, қандау қалсын, әсем ханның артындағы бір ұлының айы. Ай ақынды жілік тойы жұрын деппек, дүлдүлай дүниені дүбірлетпек. Жүресің майда сөйлеп, май тамызып, мінесің құлық сөзден құйын деппек. Шығаса бөн бойымды сүреттедің, әрине бұл сөзіңі сүйінбекке. Қаймағыңа сатылар, мен емеспін, ақырын өткізбексің тілің деппек. Жәй кезде көз құрыңды салмаушы едің, майданда бағың жәнсің гүлің көктеп. Бүгін маған жағымсый қалыпсың ғой, алтайда сенен басқа сырың жоқ деп ай. Ай туған ел еркіндікті қолға берді, ақынның ірге жайсын орда көңді. Сөз алысын мұйысын тыңдарманды, жол алысын білдірмес сорға жоны. Қазақ елін танытқан дүниеге алталаштың абайлай тарлан ері. Адамдығы үшінде аялаған қосылмай кесте дағы тоғжан оны. Тұңғырет қошқасықты қоштастырған аймалап мақпал түннің майда желі. Түсікті жүрегіммен сүйіп өткен зылиқа кірмесе де майға қолы. Төлегенді жебенің жемі қылған сатылып Бекежанның қанға соққанға өзі. Естайды соңғы рет есін алып, ақыретіне ән жамылған қорлан еді. Солардай боламын деп сен отырсың, сөйлерсің жан жағыңды ойлап енді. Енде қарғам дәл ондай жігітті жоқ, жігіттік жоқ. Айқарсың жан жағыңды барлап енді. Жастарға айтарым сол, ертеңді ойла, ақшаға жаулық қылма, ар дегенді алмай. Ал ақ батасын сыйлайтын алып қада қар орман қасиетті. Ал ақ батасын сыйлайтын алып қада қар орман қасиетті қалық қана. Ол рас қазір жақсы махаббат жоқ, білмейміз кенеуі жоқ азықтама. Шылым шегіп қыздарға моды болды, өз өнемір болғандай балыққа да. Жеті әкесіне жазбаған арақ ішіп тайраңдайтын мекені сауық қана. Қалталының асырған қасиетін сауық қана дегені тауық қора. Үлкідей мың құбылған дүниені жәмиға он көзіңмен шолып қара. Жаңа ғана тамаша айтыс жасап өткен екі ақанымызға тағы бір рет қошемет көрсетіп қояйық. Құшақтарын бізден алған қыздарымыздың өнері сен бола берсін. Алтай қаласының ақыны Батылбектің ортақ нөмірі 9.96. Қаба ақыны Мәшкүрәнің қорытынды нөмірі 9.97. Бұрыл тоғай ақыны Қалиқанға берілген нөмір 9.99, 9.99, 9.99, 9.99, 9.99,
әрине үстінен де қорытынды нөмірі шықты. 9.99. Құттықтаймыз. Шыңғыл ақыны жамиғаға берілген нөмір 9.99. 9.99. 9.99. 9.99. 9.99. 9.99. 9.99.